Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаты Берік Әбдіғалиұлы және Мәдениет және спорт министрлігінің архивсі және құжаттарды басқару комитетінің төрағасы Қуат Қаһарманұлы Жамбыл облысына арнайы ат басын бұрып, талай тарих сақталған облыстық архивтер алып жұмысымен танысты. Қонақтар алдымен облыстық архивтің мәжіліс залына ұйымдастырылған көрмені көрді. Бұл көрмеге 1939 жылы Жамбыл облысы құрылғаннан бергі барлық тарихы қойылған. Мұнда қойылған әрбір дүние тек жалаң сипаттамамен шектелмеген, әр суреттің тарихы қоса берілген. Болған оқиға Жамбыл жеріндегі кездесулер, сол кездесу куәгерлері айтқан, жазбаша газеттерде сақталған деректер негізінде тарихнамасы жазылған. Жамбыл қаласының бас жоспары, оның жоспарын жасаған Камил Рахмати деген, ол кісі осы Жамбыл қаласының бас жоспарын таныстыру сәтінен көріністер. Қонақтардың облыстық архивке келуі де бекер емес. Архив 2025 бағдарламасы шеңберінде қосымша ақпарат алып, құжаттарды ізденушілерге қол жетімді ету. Сондай-ақ облыстық көлемде саяси қуғын-сүргін құрбандарын толық ақтау жөнінде комиссия жұмысымен танысу. Бүгінгі күні мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша арнайы осы қуғын-сүргіндерді 37-37 жылдарда қуғынға сұраған құрбандарын толық ақтау комиссиясы құрылып, соларды ақтау жұмыстары жүріп жатыр. Оның негізі құжаттардың бәрі енді архивтерде, өңірлерде арнайы комиссиялар құрылған, осындай жұмысымен Жамбыл облысында да жүріп жатыр. Біраз құжаттарды қазір зерттеп, мына арнайы еңбектер шығарып жатыр. Негізгі мақсатымыз ақталмаған біздің жерлестеріміздің есімін шығару. Айта кету керек, қазіргі таңда республикалық көлемде саяси қуғын-сүргін құрбандарын толық ақтау жөнінде комиссия мен жұмысшы топтар құрылып, жүйелі жұмыс жасауда. Сапар Жамал Оразбекова, Азат Байтемір, Жамбыл Ньюс.